Денсаулық сақтау министрлігі мектептер жұмыс деген жағдайда оларға қойылатын санитарлық талаптарды бекітті. Қабылданған құжатқа сәйкес білім ошақтарына тек 1-ші және 4-ші сынып аралығындағы оқушылар ғана келе алады. Оның өзінде тек негізгі пәндер ғана оқытылады. Дей тұрғанмен ата-аналар қалаған жағдайда балаларын үйден оқытуына болады. Ол үшін тек өтініш қалдыру керек. Ал егер бір оқушының дене қызуы көтерілсе, бүкіл сынып онлайн оқу форматына ауыстырылады. Мектеп жұмысын жалғастыра береді. Барлық пәндер тек бір бөлменің ішінде ғана оқытылады. Айта кетейік, қазір көптеген ата-ана онлайн білімге қарсы. Мәжіліс депутаты Ирина Смирнова да онлайн оқу форматының кей кемшін тұстарын атап өтті. Қазір ата-аналардың басым бөлігі балаларын мектепке барған қалайды. Себебі олардың үйге қалдырып кетуге мүмкіндігі жоқ. Өйткені өздері қызметте жүреді. Осының салдарынан көбісі ешқандай рұқсатсыз ашылған шағын мектептерге үлкен ақша төлеп балаларын оқытатын болады. Қазір ондай қызметтер көбейіп жатыр. Ол жерде қандай білім беретіні белгісіз. Осы мәселенде естен шығармауымыз тиіс.